жигиттер кичкене шаршаңкырап мен мен кандай жакшы тепки болду. Сокко беттен жаңагындай сокко тепти жаңагындай. Ол тик турганда болот жаңа тепки. Я тик турганда болот я. Була жаткан кезде беттен болмайды. Адис. Ал енді мен ойлайм, ана қара тұршыдағы өте басымды Алматы облысының баласы басымды сияқты. Егер мен міне қандай неге тартса да шығып кетіп жатыр. Ауыртып жатсын, мысалы ана астындағы спортшы көк шорт кигендегі спортшы біраз жасағысы келеді. Бірақ жасай алмай жатыр кішкене. Шеберлік жетіспей жатыр. Жоқ, екеуі де мықты көрініп тұр. Екеуі де. Қара тұршыдағы да беріле қоймайды жасаған әдісін. Ох, міне. Соққылар, міне мына соққылар жақсы тікпет негіз бұлар. Жастар болғаннан кейін кішкене нелері. Ох, ана міне айландырып лақтырды. Сонымен міне екінші кезең бітті. Иә, екінші кезең аяқталды. Енді көретін боламыз кімнің жеңетінін. Мен ойлаймын, міне қазір мына Алматы облысының қара тұршыдағы бала өте жақсы қимылдады, әдістер көбірек жасады. Осы баланы алу керек. Енді өзімнің ойым. Қазір енді қапталдағы төрешілердің шешімімен айтылады. Иә, міне шешім қаш. Көрермен ретінде қанша нені көріп жүрміз ғой төбелестердің бәрін. Мен ойлаймын, осы қара тұршыдағы балаға беру керек. Иә, сонымен құрметті көрермен, бұл Ғани Мұратбаев атамызды еске алуға арналған турнирден репортаж. Бұл финалдық кездесулер үшінші орын үшін. Бұны жаңағы орын алған балалардың барлығы жекпе-жек федерациясының мүшесі болады. Иә, мұны айтқаныңыз дәл келді. Алматы облысының спортшысы жеңіске жетті. Жеңісті күндері көп болсын бауырымыздың. Осылай биіктің төрінен көріне бер деп жақсы бір тілектер білдіреміз. Иә, міне тағы да спортшыларымыз ортаға шығып келе жатыр. Капасын тексерді, міне бас төреші, ортадағы төреші бәрін тексеріп ортаға қазір міне. Дайындықтарын пысықтап алды қазір. Енді бастаңдар деді. Мына қара шоти киген көрдіңіз бе? Алдыға қарай жүгіріп бара жатыр. Негізі өзі мына енді мына енді қара тұршыдағыдан мына сондай өзінің несі бар екенін көрініп тұр мына. Мықтылығын, жаңағы қайсарлығын көрсетіп тұр да, бала қайтпайтындығын. Ондай да керек бізге. Қайсарлық, әсіресе қайсарлық керек. Міне қылқындыру әдісі басталды, не қара тұрши тартты, не кереметтей жасап жатыр енді. Иә, мына жерде мені тоқтатып тастады. Неге бұларды әдіс жасайын деп жатыр ғой? Негізі неге тоқтатып тастады? Әдіс жасайын деп жатқанда жасай алмай жатыр ғой, жасай алмады. Өзінің шеберлігін көрсете алмады да. Міне соққы әдемі болды. Міне тағы да жерде жатып астына түсіп үстіне шықты мына бала. Міне қазір ақ тұршыдағы бала міне жасап жатыр, тартып шығарып алды. Мына жерде әдіс жоқ, енді әдіс жоқ, бұларды да тоқтатса болады. Бірақ жоқ, әдіс жоқ болмаған, бұл жерде қимыл болып жатыр, міне көрдіңіз ба? Қимыл жасап жатыр, міне теуіп жатыр корпустан дене мүшесінен. Міне енді тоқтатылды. Иә, қастарындағы көмекшілері өздерінің ақыл кеңестерін беріп кетті. Жерде жатпа, тұрып төбелес, тік тұрып төбелес деген сияқты. Сен мына соққың жақсы деген сияқты нәрселерді айтып кеткен сияқты мына жерде. Мына енді мына жерде көрініп тұр, мына қара тұрсыдағы бала кішкене қайсарлау екен. Өзі алға қарай ұмтылып, иә, алға ұмтылып өзінің әдістерін жасағысы келеді. Қарсыласта бірақ оңайшылықпен беріле қоймас оған. Жоқ, бұларға келгендердің барлығы жай мен. Бұл жерде мықтылар дайындықпен келеді ғой. Әне соққысы дәл тиді. Әне жаңағы ана ох, міне өзіне де соққа, өзі де соққа алып қалып жатыр, көрдіңіз ғой. Ох, міне тағы бір жақтан жақсы бір соққы келді. Әне міне тағы да бір соққы келді. Міне кереметті, міне уақыт бітіп қалды. Тура жасап алған уақытта уақыт бітті. Енді уақыт енді шексіз ғой енді ол. Иә, иә. Бірінші раунд бітті міне. Бірінші кезең аяқталды. Екі жақтың екі спортшының да бапкерлері қазір өздерінің кеңестерін беретін болады. Бұлай істе, не болмаса бұлай жаса деген сияқты. Міне
Kaysar minezdi bizdin üründerimiz, jastarımız bolaşaq bizdin. Mana da Almat oblusun balası eken mine. Murat degen bawırımız bapker özü neden kürestən sport çeberi, tren bapkeri. Mana Qızılordanın balası. Ak Tursuydağı Qızılordanın balası. Qara Tursuydağı Almat oblusun balası. Bu kaç salmakta? 45 kilo mi ki? 45 kilo. Qızılorda. Yemine. Qızılordan çiğilsin gelgen Aktursuydağı bala. Ana o Almat oblusun gelgen. Yani Almat oblusun balası öte keremet. Jaksı soqqular berip atır. Hazır. Mine. Oh, mine mina jerde dizemin soqqanja soqqısı jaqsı ketti. Ana Aksotidagi sportchi özü bir atış jasap jañagınday şığam deb et, biraq bolmay qaldı. Mene jügürüp jürüp soqqı jasawda. Mene qaşıp jürüp soqıp jürdi. Mene sol Qızılordan balası mene tartıp atır da awırtıp atsın, bunu jasay almay atır. Kişken şeberlik jetpey atır. Endi şeberlik degenden şıqat, şeberlik bul östip mına jars bolğan sayın şıngdaladı go. Gördünüz ba mene? Mene endi жатқаннан кейін тұрғы жіберді екі спортшыны. Ох, міне жаңа соққы. Ох, бірақ мына Қызылорданың спортшысы міне аяғының ұзындығын өзінің пайдаланды, жақсы пайдалануда. Міне жан-жақтағы анау жаңағы бапкерлердің қасындағы көмекшілері өздері жаңағыдай міне айғайлап былай істе деп жаңа сөйтіп жандар шығып бұл жерде тұрғыз жор керек енді бекерден бекер жатыр қимыл жасай алмай жатыр. Иә, ардақты ағайын, бұл Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен және республикалық жекпе-жек федерациясының бірге отырып қазақ және орта азия жастар қозғалысы көсемі көрнекті қоғам қайрат қайры Ғани Мұратбаев еске алуға арналған турнирimiz болатын. Содан бұл финалдық кездесулер. Бүгінгі бағдарламаны жүргізіп отырған мен Мақсат Ғаділбекұлы және жекпе-жек өнерінің бес аспап шебері халқымыздың қайсар ұлдарының бірде бірегейі Алматы қаласы жекпе-жек федерациясының президенті Мерлат аға Темірханов бізде бүгін қонақта. Міне қазір мына жарақат алып қасының мұрнының қанауына байланысты дәрігер шақырды. Иә, сол қазір қарап отыр. Дәрігер рұқсат береді ма? Бұлар да бермесе шықпайды ғой. Бермесе тоқтатады. Дегенменен бала өзім төбелесем шығам деп тұр. Мұрның қаны кішкене тиді. Міне төбелесуге болады. Міне төбелеске шығып атыр. Кейде бір әлгі бір қатты соққылар алып қалып бір болады ғой. Сол кезде де дәрігерлер рұқсат бермей жатқан кезде мысалы жаңағы спортшылар дәрігерлерге жаңағындай бір өкпе наздарын айтып сөйтіп жатады ғой. Ол дұрыс емес қой негізі. Негізі дұрыс емес. Дәрігердің айтқанымен істеуіміз керек біз. Ертең бәріне жауап беретін сол дәрігерлер ғой. Иә, конечно, дәрігердің рұқсатысыз біз ешқандай сегіз бұрышқа шығара алмаймыз. Енді қазір мысалы қазір біздің енді психологиямыз бөлек қой енді. Мысалы жаңағы спортта ана жерде еті қызып тұрған кезде. Иә, иә, әрине бұл еті қызып өзінің несін білдіргісі келмейді. Ауырып тұрғанның бәрі ол ауырып тұрған ол сол кезде білінбейді. Бірақ ол мына жекпе-жек тоқтатылғаннан кейін біраз бір екі сағат бір сағат өткеннен кейін жаңағы ауырған жерлер біліне бастайды ғой. Конечно, әрине біліне бастайды. Сондықтан мына иә, сонымен міне екінші кезең аяқталды. Енді қайсының жеңгенін көретін болатынбыз. Қапталдағы төрешілердің шешімімен көреміз. Может экстра раунд беруі мүмкін қазір. Мына жерде бір жаңа келді, әкелді міне ненің шешімін. Төрешілердің шешімі.
Мен Алматы облысының спортшы жеңіске жетті. Бұл өзінің жаңағы негізі тең дәрежеде төбелесте Қызылорданың да мына спортшысы бұл да қарап қалған жоқ, өзінің әдістерін жасады. Бірақ бұл арада енді тез қимылдаған жаңағы әдісті көп жасауға талпыныс жасаған үшін бердім деп ойлаймын. Өйткені бұл көрініп отыр. Иә, ол өйтіп жаңағыдай озып кетті деп айта алмаймын. Жақсы төрешілік. Иә, өз ойыңызбен бөліскен мына Мерлат мырзаға көп рахметімізді айтамыз. Еліңізге де, халқыңызға да қызмет етуден таңбаңыз. Өстіп ойыңызды бөліскеніңізге көп-көп рахмет аға. Сіздерге де рахмет. Жеңісті күндерді табыс тілеймін. Оразаларыңыз қабыл болсын.